Бұдан бұрын хабарлағанымыздай, батыс Қазақстан облысында ақпанның алғашқы күндеріндегі ақтүтек боранда жоғалып кеткен адамдар әлі табылған жоқ. Екеуі де Шалғайдағы Жәнібек ауданының тұрғындары. Бірі Жұмаев ауылындағы бастауыш мектептің мұғалімі. 24 жасар келіншек түс кезінде жұмыстан қайтады, бірақ бет қаратпас боранда 300 метр жердегі үйіне жете алмай адасып кетеді. Екіншісі Күйгенкөл ауылындағы Берәлі қыстағының малшысы, ыққан қоймен бірге кетеді. Содан бері аудан бойынша жүздеген адам жиналып іздегенмен әзірге нәтиже жоқ. Тума туыстары жоғалған жандардың аман екендігінен әлдеқашан үмітін үзген, денесін тауып дерегін білуді ғана мақсат етеді. Енді іздестіру жұмыстарына төтенше жағдай қызметкерлері жұмылды. Арнайы үйретілген иісшіл иттерді ерткен мамандар бірнеше күн бойы далада жүр. Бұл жерде деген именно қай жерде екенін жаңағы жоғалған адамдардың ешкім білмейді. Бұл жерде не аумақ деген өте үлкен, сондықтан сондай жаңағы қиыншылықтар болып жатыр. Ешкім ауылды оқырыпты, адамдар ешкім білмейді қалай кеткенін, қай жерге шыққанын.